Sovet Союзының батыры Халмырза Кумуков атлы Иконхал қауыл мектебінде оның басшысы Фатима Унаджавадың қайраттылығы мен ноғай тілді үйретуге айрым ес беріледі. Мұнда дәрістер арасында переменаға да Балай шаңның орнына ноғай ел ері заңырайды. Ол зат бөтен де мектепті йоқлаған адамның көңілін көтереді. Бір-екі жыл артта мектепті өз балалар телевидениесін ашу уақытында ой ортақ білмендіру мектебінің басшысы Фатима Унаджавада да туды. Фатима Теміржанна сөзсіз студияды әр яқлы оңайластыруға көп күшін салатаған үшін икон разылықты айтамыз. Қарлығаш студиясы Шляқтен хабарды естіген заманда мен Қарлығашта туыдады. Мектепте, икон қауын мектепте сонды студия ашқым келеді деп Фатима Теміржанна неше бір елар артта айтқан еді. Сонды сорауыман келсөлейік деп кеңескен заманда мен оны мақыл көріп алдым. Неге десең, бүгінгі күнде ол телевидение ішінде тұр, өзің аңлайсың. Ол қайдам балаларды сөйлеп үйреткенде ту, ода керекті зат сөйлеп білмейді керекілер балар. Бірінші шеретте оның бас мұрады ноғай тілінде балаларды сөйлетпеге, ноғай тілінде берулер әзірлемеге дегенде мен оны бек мақыл көрдім, мен оған бек сүйіндім, қуандым. Неге десең, бүгінгі күнде ең өткір сұраулардың бірісі біз білеміз ол тілдің сұрауы. Егер де 25 жыл артта, 30 жыл артта біз орысша сөйлеп білгенімізде мақтанып, мақтаншылыққа санаған болсақ, бүгінгі күнде өкінішке біз тілімізді үйретіп, өзімізді дөніп, тілімізді үйретілсе, халқымызды үйретіп, өзіншілігімізді үйретіп бара жатырмыз. Емі ол зат әлбетте біздің барымызды бек қайғыртады. Сонан себеп мен сол затты мақұл көрдім, алдым. Соңғы заманларда мен білісем, мен ата-аналармен де қатынасамын, сөйлесем, мен басқа жерлерде де боламын. Бүгінгі күнде міне сөйлеу яс ата-аналар тілді балаларға білдіру үшін бек шалысадылар. Себеп сөйлеуге заманда біз мақтаншылыққа қаламыз, егер де ноғай тілін білген балады көрсек, міне айтасың бір баса қыралға барып, ноғайша сөйлеуін адамды көрсең қадейсің, сөйлеуге заманда ауыл школда, ауыл мектепте ноғайша таза сөйлеуін балады көрсек, сүйініп, зауқыланып, мына бала кім сөйлейді, ноғайша мына бала сөйлейді деп шаптыртып әкеліп, сонымен танысқымыз келеді, нелесең бек сирек расады, ұятылыққа қалмай тұрмыз, тіліміз ұмытылып бара жатыр. Кене болса да бізде үмітіміз бар, енді сақлама болайық деген. Неге десе, ата-аналар тадарға айтам айтып озайым, ата-аналар өздері қызықсынадылар, балаларын ноғай тіліне үйретпеге сүйеділер, біледілер оның мәнелігін. Сөйлегі заманда біреуді серге қалдыра алмаймыз біз, қайдам, орыс тілін әрі өледі, бәрі істе біледі. Кішке бала да балалар да біледі, орысша күтіріміздер сөйлейміз, тілді білгеміз, оқимыз дегендей. Сөйлегі заманда басқа тыс құралдардың тілдерін білумен де біреуді серге қалдырмаймыз біз. Англичан тілінде де, әлі Китай тілінде де сөйлейділер. Бізге сөйлеу икон серге қалады, бала өзінің туған тілінде сөйлесе. Оны қайтаралап біз әрдайым айтамыз, оның мәнесі икон, неге десең, егер дейін біз тілімізде жазылған затларды оқу оның мәнесінен шықпасақ. Міне сөйле бізде рубрика бар, айту тақпақлар деп ашамыз. Айту тақпақлардың мәнесіне біз аңлап, соны затынақтан екенде білмесек, ол адам өзін оғай деп қайтса не ақты. О, үйреңге еткен сенің сөздерінің мәнесін сен аңламайтан болсаң, сен өзіңді мына мүлетпен мен, ең оғай болсын, басқа мүлет болсын, біз саны аляқ тұмыз. О, бек қайғыртады. Но, мен айтқым келеді, бәнеде өзінің үмітіміз бар, неге десең, мүне сөйлеуі балалар, бек болымлы балалар, балаларда шүш жоқ, бек ақылы балалар. Сөйлегілер келіп, білгілер келіп, білімлерді өздерінде алатан балалар, міне мағилеттен балаларын барысты сондай. Бізім ноғай балалар, бөтенде тоқтамыстың балалар, өзім тоқтамыс болын үшін болады, кене де бізім балалар бек зегенлі, талаплы, міне ұмтылысылы білімге де неде тартылатан балалар. Бөтенде тіл өзіндікі болса, тіліміз туған тіл, қаннан кірген тіліміз, оны қашып кетіп ойлақты, біразына қайкарлесек, өзіміз сөйлесек, соларға айту тақпақлар айтсақ, біз бәлкім енді қайтарармыз тілімізді. Көлемлік білдіру амалдары ямағат яшауының айырлығысыз кесегі боладылар. Медиа тармағына қызықсыну елден елге өсіп барады. Оның сырларына Иконхал қауыл мектебінде істейтаған Қарлығаш балалар мектеп студиясының яс қатынасушыларын Қараша Шекеш Республикасының сыйлы журналисті зегенлік қалемдасымыз Алимат Матакаева үйретеді. Ашылады, алдыға барылады, алатылар, яңы міне точка роста сөйле біздің әді бөлменің ішінде тұрмыз, бар керекті заттар өзің көресің бар, бары техника бар, компьютерлер бар, бары затты әтілінген. Біздің борышымыз
сол алемет яңы әлгі заманға келіскен затларды қолланып өз біздің пайдамызға қолланмаға. Алдыға барған тура барма керек. Но кене де сол затларыма қолланып біз өзіміздің тілімізді, байлығымызды, маданиятымызды, адабиятымызды сақлауға да икон есетпе керек біз сонды амал сөйлі ашылған. Балалар сүйіп келеділер қарлығаш студиясына, қарлығаш деп ноғайша айтылып, сөйлі өздеріне мен айтып тұрамын ардайымда, сіз сыйыңыз, абырайыңыз, басыңыз мына кішкене кешколдың ішінде бар. Олар таныдылар, біреу бір жерде көреді, телеграмда көреді. Ар мектебіміз яңғыртылған, алимет ярасықлы, ем ар шарлақта икон мынадай телевизорларда тұрадылар, сол телевизорларда мұрады бар, біздің директорын Фатима Теміржанна, ой да оны қайды, мұрат та оны қайды, ноғай тілінде бардырылсын деп, сонда сөйлесу қарлығаштың беретан, кішке берулерін, қайдам түрлі рубрикаларын, язып алған интервьюларын сол икон телевизорларда көрсетпеге, басқа балаларда көрсет тартыладылар. Егер де ең басында біз қолғытып басылан заманда 10 бала келеттен болса, қайын бір екі айдың ішіне тағы да балалар қосылдылар. Сөйлет тағы да келеділер балалар, бізде кегіміз келеді, бізде көреміз, бізде сөйлегіміз келеді. Мен айтам, балалар, бізге тілімізді сыйлы етпе керек. Біз етсек, ақылы, ярасықлы, өзің түрінде егерлі сөйлейтен балалар болса, басқаларында көздерін ұздырмай әрек ұзатпан. Біз шалсамыз затқа, білмейтен затымызға. Англичан тілін қадеру сөйлейді анау деп, соға ұмтыламыз, бізді сөйлегіміз келеді деп. Егер дейм, ноғай тілін білмеге, сөйлемеге, ярасықлы етіп айтпаға, көрсетпеге, бізде со сыйлығы отан болса, көп балалар тартылақ. Көп адамдардың көздері қызық, сөйлеп қызады. Неге десең, балалар ярасықлы ерді өздері айтадылар, жүргістеділер, тақпақлар айтадылар, тұздамден әлемет рубрика, қазан асадылар. Ем бар затта ноғай тілінде болады. Сондай қызықлы затларынан қайтарма шалыспа керек. Құр үйретіп, ақыл үйретіп, үйтіп етпедің, айынтып еттің деп түзетіп тұрсаң, ақыл үйреткен біреуге де ярамайды. Оларды қызықсындырып, тартып, күл-күл етіп, ярасықлы етіп тартсаң, со заманда келетілер балалар. Олар өздерін икондей етіп көрсеткілер келеді. Тек со заманда мен ойланамын, бізге тілді де, маданиятты да қайтармаға міне мәнесі болақ, емес солай да болар деп сенемін. Бай тарих, адабият, маданият, саният асабалықлары кең белгілі болған мүлетімізді Әлі орта өмірлерде шықтай таза поэзия тілі болған. Өкінішкі соңғы йылларда ата бабаларымыздан алып бізім шақларға дейін деткен тіліміздің асыл байлығын йоймаға тұрмыз. Ол зат сөзсізді үректі икон қорқынышты тудырады. Бұй өнерісті тілімізді сақлауға сымарланып, әр яқлы көп пайдалы істерді бажарамыз. Айтпаға, ноғай тілімізді газеталарда, балалар үшін журналдарда, кітапларда, баспаланадылар. Телевидениеде ем радиода берулер әзірленедір. Театрларда ноғай тілді қазақлы көрсетулер етеділер. Мағай райды бір маға. Мен мұнда журналистлерді язаман, монтаж етемен, камера соғаман. Мен телевидение 2 ел барамын. Маға телевидение ярайды. Біз мұнда снимать етеміз, рубрика етеміз. Мен монтаж етемін. Маға ярайды. Оқушылар өз күшілерін журналист, оператор, монтажер, режиссер болып сынайдылар. Емкінділікті солып ейнайдылар. Сондай болып олар яз қазаншыларда боладылар. Мектеп телевидениесінде. Түздам деп аталған телеберулерді де әзірлейділер. Мұғай бекер айды телевидение бармаға. Селе салай балаларды ноғайша селемеді. Соншын біз қарылғашпын тілді балаларға еткермеге шалысамыз. Мұнда біз ноғайша селейміз. Бізді тақпақлар, айтулар, айтпаға үйретеділер. Біз күрлеп телевизиеге барамыз, бізге ярайды мұнда. Класта оқимын, оқудан басқа мен телевизиеге барамын. Біз мұнда монтировать етеміз. Мұны көріп тұрырсыз, мен те монтировать етемін бізім яңғы выпускымызды. Алимат Магомедовна бізге Зауып көрсетеді, аңлатады. Ол болыңыз, Алимат Магомедовна. Түрлі класслардың оқушылары студияда икон ауасылықпан оқылайдылар. Үйренулерді мектептің точка роста кабинетінде ұзғарадылар.
Мында балаларды медиа тармагына кызыксындырууга бары амаллар да түзүлгөндөр. Мен Наиля Боисова, а мынау менин сиңдим Айза Боисова. Биз Карагаш студиясына барабыз. Онда жашаабыз каймак болот. Биз анда такпаклар, айтуулар, эм башкалар үйрөнөбүз. Мен айтакпын сау бизим Алимат Магомедовна, о бизге бек көп затвар үйрөтөт. Биз үйрөтөбүз айтуулар рубрикабыз, такпаклар, туздан. Эм биз ашабыз рубрика Яралаш деп. Яралаш рубрикабызда күлкүлүү кабарлар айтабыз. Биз барган күн мектеп телевидениясынын катнашуучулары өз жетекчилери менен бирге Ногай тилинде Яралашты азырлоодун үстүндө каныгыслык кулук бартыратан эдилер. Сөзсүз да телевидениеде кулук эткен адамды жаз калемдаштарынын тармак менен кызыксынуулары айылак табек кубандырады. Сол күн олар өзлөрүнүн студиясында биз менде туган тилимизди сактоодун сурооуна багышланган кыска интервьюду жаздылар. Салам балалар, бүгүн бизде конокто Асан Найманов, Ол Маметекидин бас редактору. Асан Аздогутович, журналыңыздын акынан айтышыңыз. Айтыңыз. Сау болуңуз берген сурооңузга элбетте айтайын. Сау болуңуз бул менен деп чакырганыңызга сиздин башчыңыз Алимат Магомедовна Матакаевага икон ыраазылыкты билдиргим келет. Эң алдымен сондой болуп мектептин башчысы Фатима Темиржанова да икон ыраазылыкты билдирмей сүйөмөн. Не десе биз соңку жылдарда 1000 жылдык тарыхы болгон халк өзүнүн кайтып айтайын туган тилинин асыл байлыгын көйүп баратыр. Бу жөнөлүштө тилди сактоо муратта сөзсүз студияда ашканыңыз бек арыу балдар. Мен сизге ар дайым да жолуңузда тек жогору жетимиштерди көрөймүн. Мен кайырлы баштоо болсун деп сүйүнүп, кайырлы аягыман деп келдим бүгүн сизге ниет этип. Эми мен таанышканыма бактыма бек ыраазымын. Сөзсүз студияман. Неге десе биз бүгүндө тилимизди сакламага чалышпасак эртең кеч болор. Айтпага керек, бар телеберүүлөрдөн тек Ногай тилинде эндирилерлер. Келекте сөзсүз студиядан да тилимизди ийге билген журналистика тармагында силеуди янына якын сайлаган ызбасарлар чыгарылар деп сенемиз. Алал жүрөклүк калемдашыбыз Алимат Матакаевага эми анын жаз карлыгачларына алдыдагы бар басталарда да тек жогору жетимиштерди эми көп кубанычтарды сагынабыз. Айтуу такпаклар деген рубрикабызды ашабыз. Окуу билим азыгы. Анасы бардын яны бар. Тилин муткан элинди мутар. Тили жоктун халкы жок. Көз коркак, кол батыр. Эйдин иши алтын десин. Акыл жашта тур, баста. Яман жылдас ярдан атар. Yakşılık yerde kalmaz. Aydılgan söz atılgan ok. Bir şişekeymen yaz bolmaz. Bergen alar, ekken orar. Aşu düşman, akıl dost. Erte turgan yol alar. Küş bilimde, bilim kitapta. Kılık pan nasip, egiz. Жакшы болсун балалар. Сиздин Карагаш студиясы Иона Киргизстанынын мен Жамаля Боисова. Балалар, сизде башка мариттердин жолдошторум бар, а менде бек көп жолдошторум бар. И мен алармын, катысамын. 16 караша айында халыклар ара тил бирликтин достуктун күнү өздү. Биздин мектептин окутуучулары Оксана Алибековна Найманова, М. Алина Исламовна Булатукова класс атын озгардылар. Олар балаларды достуктун маанилиги сыйлап билмеге кереги акында
айттылар. Бизим көп миллеттер, эм түрлү динли адамлар арасында тил бирлик табып билмеге кереги. Ахында хабарладылар. Дерис бек кызыклы болуп озды. Арина Баджева, Кыргыш студиясы. Сиз поэзияны сүйөсүз бе? А мен айтпаган бек яратамын. Орус адабиятынын классигы Фёдор Тютчевке аталган ашык Дерис биздин мектепте ошган. Басылангыч класста поэтическая тетрадь Фёдора Тютчева деген адабият окуудан ашык Дерис озду. Онун мурады поэзиялык тептер деген бөлүк боюнча окуучулардын билимлерин өстүрүү болду. Наиля Баисова, Карлыгаш студиясы. Карлыгаш яным, менім Карлыгаш. Ару хабарлар сен әкел бізге. Карлыгашым, Карлыгаш, менім яным Карлыгаш. Карлыгашым, Карлыгаш. Мен қайтып бек ерамаға сиемін. Мен дейлі, біздің мектепте бек көп. Ауыл Хоро районында үшінші орынды алды. Караша айында мектебибиздин хору Людмила Сафарбиевна Аюбовадын жетекчилиги менен Салай Россиялык хор коллективдердин муниципал бөлүгүндө катнаштылар. Биздин хорумуз районда сыйлы 3-чү орунду алды. Кутлайбыз балдарыбызды. Самира Баджева, Карлыгаш студиясы. Биздин мектептин волонтерлери январда бала үйүндө болдулар. Зурида Насиповна Бабаджанян Манбырье, Икон Халк ауылдын мектеп окушулар январда бала үйүн йокладылар. Мунда кыйын жашоо алге калган ата-анасыз кичкей сабийлер жашайдылар. Күзгү ярмалыктан түскөн акшага сабийлерге деп төрлөө сауғалар алындылар. Бергенин колу курмас. Лаура Рамазанова, Карлыгаш студиясы. Игилик этиги асыгыңыз. Сиз карадыңыз мектеп хабарлары, аны үйрөткөн Жамаля Баисова жакшы болуп калдыңыз. Жакшы болсун багалы караушулар. Эфирде Кыргыш. Бүгүн сиз менен Наиля Баисова, Эмарина Баджева. Бүгүнкү бөлүмүбүз окутуучуларга аталган. Келиңиз карап. Bu okuduşlardın barısı da İkon Halk Aulu'nun mektebinde 50 yıldan beri kuluk etediler. Zabıtkanka Sayna Karasova, Viktor Şahimovich Turkmenov, Ekaterina İshakovna Kumratova, Lidia Hamzatovna Baisova, Vitaliy Nuhovich Seitov, Larisa Yakubovna Cemakulova, Fatima Timirjana Unajova. Köp belgili adamlarga birinci yollarını körsetkenler. Bayram kün biz sosu sıylı adamlarga İkon müsterimizde bildiriyemiz. İkon Halk Aulu'nun sıylı yası ükün okutuşaları, yaşaların köbüsün aul, aul balarda okutup kelgenler. Sağ bulumuz bizim sıylı okutuşalarımız. Bali bizim okutuşular. Biz sizde bayramman ak yürekten kutlaymız. Sizge birden sağlıklı, nasıptı, ikilikti zannamız. Bayramman sizde bali okutuşular. Salam bağlar. Bugün sizden rubrika tızdam. Бұл мен сізге торт етіп көрсетемін. Ұнымызға бізге керек секер, сүт, сода, май, бал, емгімұртқа. Соны салай бізге қарыстырамыз. Энди бизге отка акетип үртөбүз. Отка салып, акырын болгалап үртөбүз. Соң унумузду илейбиз.
Onda arvet tavlaymız. Эмбергерма такыгыга калдырамыз. Онмыздын чайды эмди сонун кесип, тымоктор азырлайбыз. Тымоктарыбызды алып, яямыз. Эмпсирмеге саламыз. Ондан да арасында себебиз. Эндиксе алдырмыз кремин. Сутту отка саламыз, эмсекер косамыз. Бугалаймыз. Эндиксе 2 йомурткага сут менен ун косабыз. Эм 2 касык ун. Эндиксе акырын кремге куюп, бугалап кайнатабыз. Пысырып кутулдук, эмди миксе тортмузду жыябыз. Аста тилеп болсун.